Құлмаханбет Зейнеп Созақ тарихы. Қазірде Созақ ауданы аталып кеткен Созақ даласы туралы біздің білетін жалпы мәліметіміз Ұлы Жібек жолындағы ұлы көш Созақтан жүріп өткен. Созақта патша үкіметінің кезінде қанды қырғынға ұшыраған Созақ көтерілісі болды деген мәліметтер ғана. Ал біз тарихқа осы Созақ даласы үшін бір үңіліп көрдік пе? Ендеше бүгін соның сәті түскен секілді. Әдетте қазақ сөзі айтылса, Созақ сөзінің қосарланатыны анық. Қазақ тарихы Созақ пен Қаратаусыз түгелде емес. Кей шежіре аңыздар арқасында Созақ пен қазақтың кім екенін білдік. Міне, мына жазбадағыдай Алаштың Сейілхан, Жайылхан деген екі ұлы болады. Сейілханнан түрік, қыпшақтар, ал Жайылханнан қазақ, Созақ, Қарақалпақ, қырғыз тарайды екен. Ал бұл жерде бізде Созақты Сунақ деп берілген. Бізде бұл жазбаны Нұржан Наушабаевтың Манзумат Казаке кітабындағы Созақтан Қарақалпақ бөлінеді, осылай шежіреден көрінеді деген жыры дәлелдейді екен. Әрі ұлы академик Толстовтың зерттеуінше Созақ тарихы сонау Үйсін мен Сақтардың заманынан бастау алады екен. Ал бұл деректі бізде көне грек жазбасындағы Страбонның бұлар су сақтары, яғни сулы маңайда тіршілік кешкен сақтар. Су мен сақ қосылып, су сақ сөзі шыққан деседі, яғни су сақ бізде келе-келе Созақ болып аталып кеткенде. Біздің оңтүстік сапарынан аттық жол жазба күнделігінен ол кісінің Созақ туралы былай дегенін оқыдым. Созақтағы ескі тұрғын әңгімешілер аңызы бойынша Созақтан қазақтың 300-і тараған. Созақ ауданында Көкмұрын, Той деген қос төбеде қазақтың көп рулары жазылған таңбалары бар. Әрі осы кітапты оқи отырып, біздің Қаратау Қобыланды батыр жырында да кездесетіндігін аңғардым. Аңыз емес, батыр жыры Қобыланды. Мен кетсем сізді тастамас, Қараспан тауын жайлаған, қалың қыпшақ қарындас. Міне, мұндағы Қараспан тауы дегеніміз осы Қаратау екен. Әрі біздің Қорқыт бабамызда Қаратауың аман болсын, қара шаңырағың емес пе ол, ата баба рухы аман болсын, алып бәйтерегің емес пе ол деген хатқа түсірілген нұсқасын да кездестірдім. Әңгімеміздің басында аталып кеткен Алаш руын жер жаһанға танытып, Сабалақ атанып кеткен ұлы Абылай хан Түркістан қаласына Әзіреті Сұлтанға зиярат ету жолында осы Созақ даласына тоқтап, оның көркіне ғашық болған деседі. Бұл оқиғаны өлең жолында былай деп жазған екен. Керуен сар даланы кесіп өтіп, Созаққа аялдады әрең жетіп, ол уақта иен дала Созақ жері, көгорай шалғын мөлдір бұлақ еді. Жатқанда демін алып, еру болып, мынандай хан көңіліне қиял келді, ойланды осы жерді қышлақ етсе. Міне осы өлең жолдардан кейін Абылай хан Түркістан қаласына барып зиярат етіп келеді де мынадай жарлық шығарады. Өзбекке Абылай хан шақыртты жар, бар болса мұнда келсін талаптылар. Там салып Созақ барып мекен етсе, қазынадан қаражаты таратылар. Созақ даласының табиғаты да, ауа райы да оңтүстіктен тым бөлек екенін аңғарған шығарсыздар. Осы себепті өзіміздің өлкеден шыққан Тұлға Тәкен Әлімқұловтың өзі бұл өлке оңтүстіктің солтүстігі деп атаған екен. Міне, осы деректердің арқасында біздің Созақ даласына деген көзқарасымыз өзгереді. Яғни оның тарихының өте тереңде екенін білсек болады екен. Біздің Созақ тарихқа толы мекен.